Нұрсултанда бірінен кейін бірі отбасы коронавирус таралуының басты ошағы болып отыр. Күн сайын ауру бір үйдің 5-6 мүшесінен қатар шығып жатыр екен. Мамандар жалпы қаладағы жаңа көбеюдің үлесін осы отбасылар құрап отыр дейді. Қаладағы қоғамдық денсаулық сақтау басқармасы індет көбінесе жанұялық мерекелерді тойлау барысында анықталатынын айтады. Сөздерінше отбасы мүшелерінің жауапсыз әрекеттерінен жанұядағы қариялар мен балалар жұқтырып жатыр. Денсау адамның өзі осы инфекциямен жатып қалу мүмкін екендігі ескертілді. Жалпы қалада коронавирус жұқтырғандардың 75% 18 бен 59 жас аралығындағы науқастар. Нұрсұлтанда осы індеттен 10 адам көз жұмса, 12 адамның жағдайы аса ауыр деп бағаланып отыр. Тіпті COVID-19 диагнозымен түскен жүкті әйелдің сәбиі де COVID-19-мен туған кездері болды. Балаларды аналарынан бөлек ұстауға тура келді.